Анкарада қазақ прозасына ерекше леп әкелген жазушы Бердібек Соқпақбаевтың 100 жылдығына орай мерейтойлық кеш өтті. Секен Тұрысбеков жетекшілік ететін Ақжауын камералық оркестрі концерт қойды. Сазгердің өзі көңіл толқыны Ақжауын туындыларын орындап жұрттың қошеметіне бөленді. Кеште Соқпақбаевтың қазақ және түркі әдебиетіне қосқан үлесі айтылып, қаламгердің шығармашылығы дәріптелді. Мерекелік шара еліміздің мәдениет және ақпарат министрлігі мен халықаралық Түрксой ұйымы және Түркия дағы Қазақстан елшілігінің ұйымдастыруымен өтті. Ата топырақларымыздан келен бұл кеш керемет болды. Домбыра мен қобыздың үнін естіп, қатты әсер алдым. Уақыттың қалай тез өтіп кеткенін де байқамай қалдым. Бүгін Сәкен Тұрысбековтің жауын оркестрасына қатыстық. Осыны біз өзіміздің елімізде, Қазақстан елінде жаңағы осы кісілерді көріп, жақынның күйлерін тыңдай алмаймыз, өздерін жанды тыңдай алмаймыз. Бірақ осы жерде бізде бүгін осы кісілерге қауыштырған, жаңағы таныстырған Түрксойға және елшілікке үлкен рахмет айтамыз.